Маңғыстау. Ғарыштан түсірілген суреттерде бұл түбек келіншектің мүсініне ұқсайды екен. Топырағы сортаң, өсімдігі бұталы демесеңіз, бұл жердің басты жауһарлары телегей теңіздің тереңіндегі мұнай мен көк бұйра толқындары көбік шашқан Каспий. Түртсең тау тасы сөйлейтін табиғаты және бар. Қырдағы пір бекеті мен ойдағы Саназар батыр бастаған 362 әулие жатыр онда. Қырымның 40 батырын жырлаған мұрын жырау, сүгірмен қашаған. Қашанда маңғаз Маңғыстау осындай тұлғаларымен, тұмса табиғатымен құнды да құтты мекен. Маңғыстау мұнай мен газға бай. Өзен, Жетібай, Қаламқас, Қаражамбас секілді 59 мұнай газ кеніші бар. Бұл өлкеде тек қаралтын емес, уран, темір, мыс, фосфорит, марганец кендерді кездеседі. Оларды игеріп, игілікке жаратуға индустриалды карта сеп болды. Алайда айдағаны бесешке ысқырығы жер жарар демекші, бұл өңірдің жалпақ жұртқа жар салып ашқан бір зауыты жабылып қалып, масқара шыққаны бар. Қазақстандық планшет шығарамыз деп, оның орнына қытайлық құрылғыларды саудалап келген пысықтар. Халықты алдап соққан зауыттың иелері енді сот алдында жауап беріп жатыр. Жалпы Каспий теңізінде 5 елдің үлесі бар. Сүбелі бөлігі бізге де сыбаға болып бұйырыпты. Атырау мен Маңғыстау Шалқар теңізінің жағалауын жайлап отыр. Өзімізбен қоса өзгенің де мұртын майлап отыр. Суында балығы бықыған, құмында мұнайы шылқыған өңір еліміздегі экономикалық аймақтың бірі. Осы аптада әкімдердің дәстүрлі брифингіне Маңғыстауға қаңтарда әкім болып барған Алик Айдарбаев келді. Сұрақтарға жауап берді. Дулат Абибулаев тарқатсын. Маңғыстауда осы өңірдің тумасы Әбіш Кекілбаев ұйқыдағы аруға теңеген екен. Расында Маңғыстау түбегінің асты байлыққа, үсті сұлулыққа толы. Елдің оңтүстік батысында орналасқан облыс, Атырау облысымен, Өзбекстанмен және Каспий теңізі арқылы Әзербайжан мен Иран мемлекеттерімен шектеседі. Елдегі мұнайлы өлкелердің бірі. Облыста елдегі мұнайдың 25, газдың 12% өндіріледі. Жыл басынан бері 13,5 миллион тоннаға жуық мұнай өндірілді. Облыс әкімі Алик Айдарбаевтың бұл мемлекеттік қызметтегі алғашқы жұмысы. Әкімдікке жыл басында ғана тағайындалды. Оған дейін ұлттық компаниялармен мұнай өндірісінде жұмыс істеді. Әкім медиа орталықтағы жиында жыл басынан бергі жетістіктерін жіп кетізді. Құрылыс пен денсаулық, экономика мен экология тіпті тұрғын үйде назардан тыс қалған жоқ. Соңғы 3 жылда 1,5 миллион шаршы метрден астам, немесе 11672 тұрғын үйлер мен пәтерлер пайдалануға берілді. Оның 180 мың шаршы метрі, немесе 1751 пәтері мемлекеттік қаржы есебінен салынды. Ағымдағы жылы 340 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Сала-саладағы облыстың жетістігін қысқа жеткізуге тырысайық. Тек биыл 1,7 триллион теңгенің өндірістік өнімі өндірілді. Бұл республика бойынша екінші көрсеткіш. Жұмыссыздық деңгейі 5,5% деңгейінде. Төртінші орын. Облыста орташа жалақы 179 мың теңге. Республикада екінші орын. Индустриалды карта бағдарламасына 280 миллиард теңгенің 34 жобасы енген. Оның 2-і республикалық, 32-і өңірлік картада. Бүгінде оның 28 жобасы іске қосылып, 1800 адам жұмысқа орналасты. Екі ірі кәсіпорын биыл пайдалануға беріледі. Оның біреуі химикалық өндіріс Қазазот деген мекеме, ол қазір уже іске салынып, жұмыс істеп жатыр. Оның продукция мына біздің ауыл шаруашылық экспортқа жіберетін. Екінші өндіріс ол біз декабрьде іске салыну керек, ол битум завод. 2011 жылы облыстық маңыздағы Жаңаөзен қаласында шағын және орта бизнесті дамытуға қатысты үкімет арнайы 3 жылдық бағдарлама қабылдап, Самұрық қазына 2 миллиард 100 миллион теңге қаржы бөлді. Қазір қаржы игерілді, ал Жаңаөзен мемлекеттік моноқала бағдарламасына енді. Қаланы құрастырушы бірақ мекеме ол өзен мұнай газ. Сондықтан мына өзен мұнай газға қаланың барлық жаңағы жүйесі тәуелді болмас үшін моноқала бағдарламасына енгізілді. Қазір енді моноқала бағдарламасы арқылы биыл республикалық бюджеттен 1 миллиард 84 миллион теңге көлемінде қаражат бөлінді. Тағы бір мемлекеттік бағдарлама жұмыспен қамту 2020. Оны іске асыру үшін үкіметтен 3,7 миллиард теңге қаржы бөлініп, кешенді жұмыстар қолға алынды. 2010 жылдан бастап бүгінгі күні 85 мыңнан астам жаңа жұмыс орындар құрылды. 2013 жылы 21 830 жұмыс орны бүгінгі таңда
құрылды. Маңғыстау облысы елдегі табиғи тұщы суы жоқ жалғыз аймақ. Халыққа ауыз судың жартысынан көбін теңіз суын тұщыландыру арқылы жеткізеді. Ал қалған бөлігін 1000 шақырымдық Астрахань Маңғышлақ су құбыры арқылы Ресейдің Еділ өзенінен тасып ішеді. Бұл көп қаржыны қажет етеді. Жергілікті билік бұл мәселені шешу үшін мемлекеттік Ақбұлақ бағдарламасын жандандырып қана қоймай, аймақтағы алпауыт мұнай компанияларының есіне бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін ұмытпауды салып, бірлесіп суды тұщыландыратын қондырғылар орнату жұмыстарын мықтап қолға алған. Дулат Абибуллаев, Апта Кейзет.